Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 842-ші есеп 5-ші сынып математика атамұра баспасы. Көбейтуді орындаңдар делінген. Орындап көрейік. Біріншісі 6,3 көбейтілген 1,8. Баған түрінде көбейтеміз. 6,3 көбейтілген 1,8. Бірінші өтірге мән бермей көбейте береміз. Natural sandı, natural sanga kubitkendi. Birinci 8'e ötemiz, 8'e 24, 2 oyda. 8'e 6'ım 48, oyda 2'min 50. 1'e 3, 1'e 6'ım 6. Yani ikinci cifre kubitkendi. Bir cifre oncaktan tastap yazamız neticesin. Yani kosamız 4, 3 gün öldü kossak 3, 6'a 5 kossak 11. Yendi ötürün koysak boladı. Jene jalpı bizde ötürden kiyin 2 onduk bölşekte kança sifir tır? Sonça sifir oncaktan tastap aldına ötür koyamız. Sonda bizde 1-2 sifir tır ötürden kiyin jalpı. Demek 1-2 sifir tastap aldına ötür koyamız. Sonda bizde bütün bölgümen bölşek bölgün ajratladı ötür alır kılı. Demek bu eseptin cevabı 11,134 boladı. Kelesi ikinci sebe 5,6 köbeytilgen 2,5. Sonmen 5,6'ını köbeytemiz 2,5'ke. 5'ke köbeytemiz 5,6,30. 3 oyda 25, 5,5'm. Oyda 3'ben 28. Jene 2,6,12, 1 oyda 2,5,10, oyda 11. Osamız 0,8'e 2'ni osak 10, 1 oyda 1'e 2'ni osak 3, oydağımın 4, jene 1. Jalpı bizde 2 cifir ötürden kiyin. Demek 10 jaktan 2 cifir tastap ötür koyamız. Jene ötürden kiyin 0'der olup qalsa, onu jazbayıp koysak bolat. Demek bizden eseptin cevabı 14 degen natural san çıktı. Келесі үшінші есебі 0,8 көбейту 4,6. Енді бірінші бізге 4,6 жазғанын қайлы баған түрінде көбейткенде 0,8-де екінші жазсақ болады. Көбейткіштерін орнына қосқанмен көбейтіндінің мәні өзгермейді. 8-ге көбейтеміз 8,6,48. 4 ойда 8,4,32. Ойдағы 4,36. Және 0-ге көбейтсек 0 шығатыны түсінікті. Осы жерден өтірін қоямыз. Жалпы 2 цифр бізде өтірден кейін. Оң жақтан 2 цифр санап, алдына өтір қоямыз. Сонда біздің есептің жауабы 3,168 болады. Келесі 4-ші есеп. 0,3 көбейтілген 1,5. 1,5'ті көбейтеміз 0,3-ке. 3-ке көбейтеміз 3,5-15 бройда 3,1-3. Ойдағы мен 4. Және 0-ге көбейтсек, ол 0 болады, оны көбейтпей қойсақ болады. Енді жалпы бізде 2 цифр өтірден кейін. Демек оң жақтан 2 цифр тастап өтір қоямыз. Алдында бүтін бөлігі болмай қалды. Демек 0 тіркеп жазамыз. Сонда 0,145 болады есептің жауабы. Егер біз 0-ге көбейтіп жазсақ та осы нәтижені аламыз. Оны да көрсете салайын. 1,5 көбейтілген 0,3. 45 болды және 0-ге көбейтсек 0, 0 қосамыз 0,45. 2 цифр өтірден кейін оң жақтан 2 цифр тастап өтір қоямыз. Бәрібір бір нәтижені алдық. 0-ге көбейткенде алдына тек 0 қосылды және бір дестен өтірін қойдық. Енді кімге қалай ыңғайлы солай шығарса болады. 0-ге көбейтіп шығарса да болады және 0-ге көбейтпей-ақ өтірін қойсақ та болады. Алдына 0 жазамыз ондай жағдайда. Егер алдында цифр болмай қалса. 5-ші есеп 1,9 көбейту 3,5 тең. 1,9 көбейту 3,5.
5'ke көбейтеміз. 5 9 45. 5'e түседі. 4 ойда 5 1 5. Ойдағы мен 9. 3'ке көбейтеміз. 3 9 27. 2 ойда 3 1 3. Ойдағы мен 5. Қосамыз. 5 түседі. 9'ға 7'ні қосса 16 1 ойда. 5 ойдағы мен 6. Және жалпы бізде 2 ондық бөлшекте өтірден кейін 1 2 цифр тұр. Оң жақтан 2 цифр тастап өтір қоямыз. Сонда есептің жауабы 6,165 болды. Және 6-шы есебі 0,2 көбейту 8,5. Сонымен 8,5-ті көбейтеміз 0,2-ге. 2 5-ім 10. 1 ойда 16, ойдағы мен 17. Жалпы бізде 2 цифр өтірден кейін оң жақтан 2 цифр тастап өтір қоямыз. Және мына соңғы нөлді жазбай қойсақ болады жауабына. 1,7 болады. Өйткені қанша нөл болса да тіркеп жазыламыз, немесе нөлдерді алып тастасақ та болады. Егер ондық бөлшектің соңғы жағында нөлдер болса. Және өшірейік. Жетінші есеп. 2,5 көбейтілген 0,9. Сонымен 2,5 көбейтілген 0,9. 9 5-ім 45, 5 түседі 4 ойда. 9 2-м 18, 4-ті қоссақ 22. Және 0-ге көбейтпей қояйық, бәрібір 0 болады нәтижелер. Және жалпы 2 цифр өтірден кейін оң жақтан 2 цифр тастап өтір қоямыз. Сонда біздің есептің жауабы 2,125 болды. Және 8-ші есеп 1,7-ні көбейтеміз 0,3-ке. 1,7 көбейту 0,3. 3-ке көбейтеміз 3,7-ім 21, 2 ойда 3 1-ім 3, ойдағы 2-мен 51. Және 2 цифр өтірден кейін оң жақтан 2 цифр тастап өтір қоямыз. Алдына 0 қойламыз егер цифр жоқ болса. Сонда біздің есептің жауабы 0,151 болды. Сонымен көбейтулерді орындадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.